үздігінім жоғары технология және озық өндіріс. Хабар 24 телеарнасының эфирінде хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауман Мыңбай. Хай-тек әлеміндегі соңғы жаңалықтар алдағы минуттарда. Құтқарушы робот Ресейде пилотсыз ұшу аппараты құрастырылды. Олы бір нүктеден екінші жерге тез жетеді. Sea-Drone MG аяз және ауырайының басқа да қолайсыз жағдайларына сай келеді. Құтқару іздестіру жұмыстарына жарамды. Ресейлік ғалымдар шөлді және арктикалық жағалаудағы Карст теңізінде сынақ жұмыстарын жүргізіп көрді. Дрон судың беткі қабатына қонып қайта ұшып кетеді. Цельсий бойынша 30 градус төмен және 55 градус жоғары температураға шыдас береді. Техниканы тексеру үшін арнай жоспар түзілді. Sea-Drone шартты түрде борттан құлап, суға түсіп кеткен адамды қатты жел және қолайсыз температурада құтқарды. Автоматты түрде жұмысын жалғастырды. Курьерсіз жеткізу қызметі. Қытайдағы электронды коммерцияның алыбы JD.com ойлап тапқан сервис таяуда бүкіл елге таралуы мүмкін. Мұндай шаруа көрші елдің электронды сауда нарығын жаңа деңгейге көтермек. JD.com-ның бәсекелесі Alibaba мен Meituan-да көптеген тауарды роботты жеткізу қызметіне ауыстырады. Сөйтіп тренд жалғаса береді. Қалыптасқан жағдай осыған түрткі болып отыр. 2022 жылы Қытайда 2200 роботты курьер жұмыс істейді. Негізгі болжам осындай. Бұған робот өндірісіндегі баға саясаты да әсер етуі мүмкін. Себебі салада шығын азайған. Пандемия мұндай тасымал құралдарының көптеп енгізілуіне түрткі болды. Жалпы бұл мемлекетте миллиондаған курьер қызмет етеді. 3 юанға қалаған тағамды жеткізіп береді. Бұл шамамен 200 теңге. Электронды коммерция нарығындағы компаниялар енді курьерлердің орнына роботтарды қолдануды ойластырып жатыр. Бұған жұмыс қолына көбірек шығының жұмсалуы себеп. Кәсібилеріне органдар тарапынан жасалатын тексерулер тағы бар. Мемлекет жеткізушілерге шамадан тыс ауыртпалық түспегенін қалайды. Сондықтан еңбек талабының орындалуын қадағалайды. JD.com роботты курьерді былтыр маусым айында Бейжіңде іске қосуды жоспарлаған, бірақ бұдан да ерте Уханьда қолданып көрді. Қала ақпан айында карантинге жабылғанда тез арада кәдеге жаратуды бастап кеткен. Қазір компания 200 нысан тасымал құралын Қытайда қолданады. Тізімде Чаншу, Чуачжоу және Бейжің сынды қалалары бар. Келер жылы роботтар саны 1000-ға жеткізіледі. Мақсат 200 мың қызметкерді ақылды механизмге айналдыру. Олардың қозғалу жылдамдығы орташа, жол ережесін мұқият сақтайды. Өзіне қарсы қозғалыс кезінде тоқтайды. Баспалдақпен көтерілуі ғана қиын. Дегенмен көп шығын жұмсалмайды. Роботты курьердің бағасы 250 мың юань. Бұл шамамен 17 миллион теңге. Техника құны уақыт өткен сайын арзандайды дейді сала мамандары. NMPA ұлттық музыкалық қауымдастығы жастарға Ариана Гранде, Эд Шерен және Imagine Dragons әндерін заңсыз тыңдауға жол бермейді. Сот шешімі осындай. Таяуда 3 айға созылған дауға нүкте қойылды. Бұған дейін музыканттардың құқығын қорғау ұйымы Roblox студиясына қатысты арыз шағым түсірген болатын. Соңғысы кәдімгі ойынның атауы. Қауымдастық солы құрал белгілі әндерді тыңдатып, ойыншыларды заңсыз ынталандырады деп арызданған еді. NMPA арызында Roblox-тың лицензиясыз әндер алаңына айналған айтылады. Платформа құрастырушылары ойыншыларды танымал әндерді жүктеп, онымен бөлісуге үгіттеген. Яғни жастар арасында ойынды танымал етуге тырысқан. Roblox бұл әрекетін кейін жасыруға күш салды, бірақ NMPA барлығынан хабардар екенін мәлімдеді. Ойын платформасы әндерді заңсыз жүктеуге мүмкіндік ұсынғанын атап өтті. Дегенмен таяуда тараптар дауды шешті. Roblox пен NMPA екі жаққа да тиімді келісім жасасты. Қаржылық тетіктері әзірге жария етілмеді. Бір анығы ол NMPA-дің Twitch-пен жасасқан шартына ұқсас. Әндерді заңсыз жүктегені үшін жауапкершілік қатаң болмайды. Тек ескерту беріледі. Бұл шешім қолданушыларға жайлы жағдай жасайды дейді сала мамандары. Бүгінге осы хабар 24 телеарнасынан берілген хай-тек бағдарламасына айтарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Электронды поштамыз экранның төменгі жағында. Келесіде көріскенше.